Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі біздің тақырып Ыбырай Алтынсариннің балаларға арналған өлеңі «Кел, балалар, оқылық». Сегодня мы с вами пройдем стихотворение Ыбырай Алтынсарина, посвященное детям. Давайте, дети, учиться. Жаңа сөздер: шырақ, луч, ықылас, внимание. Балалар, қазақ тіліне тән дыбыстар – специфические звуки казахского языка. Дұрыс оқыңдар және дұрыс жазыңдар. Қайталаймыз, повторяем. Шырақ, ықылас. Сөздік дәптерлеріңе жазып алыңдар. Сөздерді жаттап алыңдар. Есте сақта, запомните. Мы сегодня с вами повторяем притяжательную форму окончания в казахском языке. Тәуелдік, жалғау. Притяжательная форма окончания. Тәуелдік, жалғау. Притяжательная форма окончания тәуелдік, жалғау в казахском языке образуется таким образом. В первом лице окончание «м». Менің тілегенім, мое желание. Местоимение менің, мое желание. Сенің тілегенің, ің, местоимение сенің, твое желание. Сіздің тілегеніңіз, окончание іңіз, уважительная форма второго лица, местоимение сіздің, ваше желание. Оның тілегені, окончание тәуелдік жалғаудың үшінші жағы, местоимение оның, его или ее желание. Ребята, посмотрите, здесь мы с вами перевели местоимение и вместе с этим окончание. Они переводятся на русский язык притяжательным местоимением мое, твое, ваше, его. Если же мы уберем местоимение в казахском языке, то значение перевода абсолютно не меняется. Тілегенім остается мое желание, тілегенім твое желание, тілегеніңіз ваше желание, тілегені его или ее желание. Почему? Потому что в казахском языке значение притяжательности образует именно окончание, не местоимение, а окончание. Запомните, ребята, это есте сақтаңдар. В первом лице «м», во втором «ң», в третьем уважительной форме второго лица «ңс» и в третьем лице «э». Эти окончания на русский язык переводятся местоимениями. Давайте проверим. Если только что мы с вами сказали, значение местоимения в переводе, значение притяжательности в переводе на русский язык не меняется, то в русском языке, если мы уберем местоимение, то значение притяжательности потерялось. То есть оно потеряло свое значение, осталось только слово «желание». Почему? Потому что в русском языке нету притяжательных окончаний. Вот чем отличается грамматика русского языка притяжательной формы и казахского языка. В казахском языке главную роль играет окончание. Вот это надо, ребята, вам запомнить. И эти же окончания, когда мы переводим на русский язык, переводятся вот данными местоимениями. Тілегенім – мое желание, тілегенің – твое желание, тілегеніңіз – ваше желание, тілегені – его или ее желание. Запомните, ребята, это и запишите. Есте сақтаңдар және жазып алыңдар. То есть в казахском языке преобразование притяжательной формы играет большую роль окончание, нежели местоимение. В русском языке играет важную роль только местоимение. И мы должны знать, выучить окончание притяжательной формы. Мысалы, жазылым письменная ваша работа. Давайте поработаем. Вместо многоточий көп нүктенің орнына тиісті жалғауды қой. Вот вам предоставлены окончания притяжательной формы. В мягкой форме жіңішке түрі, жуан түрі и дауыссызға басталатын жалғаулар и окончания, которые начинаются на согласные. Давайте разберем.
По закону сингармонизма, үндестік заңы бойынша, в казахском языке, қазақ тілінде сөздер жіңішке болады, оларға жіңішке жалғау жалғанады. Сөздер жуан болады, оларға жуан жалғау жалғанады. Және сөздер дауысты дыбысқа аяқталады, заканчиваются на гласные. Когда слово заканчивается на гласное, в казахском языке окончания должны начинаться с согласной. В данном случае есть согласный вариант окончаний. Балалар, бұл тапсырма түсінікті болса, орындауға кірісеміз. Ребята, если вам все понятно, приступаем к выполнению задания. Ауызша жұмыс. Устная работа. Кел балалар оқылық. Давайте, дети, учиться. Өлеңді мәнерлеп оқы, прочитай выразительное стихотворение, жаттап ал, выучи. Давайте, прежде чем выучить, мы с вами послушаем, тыңдаймыз. Балалар, тыңдаңдар, послушайте. Кел балалар оқылық. Кел балалар оқылық. Оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Оқысаңыз балалар, шамнан шырақ жағылар. Тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар. Надеюсь, ребята, вы уже прочитали, как переводится данное стихотворение, да? Давайте теперь разберем. Давайте, дети, учиться. Оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. И знания оқығанды светлые нити навек свою благодарную память вплетем. Көңілге в память, тоқылық вплетем, ықыласпен с вниманием. Давайте с вниманием вплетем в свою память те знания, которые мы с вами получили. Оқысаңыз балалар, дитя, когда учиться станешь ты, шамнан шырақ жағылар, шам луч свет. Светлее ламп осветит путь тебе. Жак, включи свет, зажги, зажгется, да? Тілегенің алдыңнан тілек, мечта, мечты твои явью все станут, алдыңнан іздемей-ақ табылар. Значит, что хотел сказать Абрай Алтынсарин в своем стихотворении, балалар? Не айтқысы келді. Әрине, знание – это свет. Балалар, білім бұл өмірдің шырағы. Сондықтан, балалар, оқиық. Кел, балалар, оқылық. Үйге тапсырма. Өлеңді жаттап ал, выучи. Бұл ауызша тапсырма, это устное задание. Жазылым, письменное задание, төртінші тапсырма. Көп нүктенің орнына вместо многоточие тиісті қосымшаларды, нужное окончание, нужно қойып, подставить и записать. Прочитайте предложение один раз, подберите правильные варианты окончаний и перепишите. Балалар, тапсырма түсінікті болса, если задание вам понятно, орындауға кірісеміз. Приступаем к выполнению. Сау болыңдар, балалар.